Мексика үкіметі жаңа футуристік әуежай дизайнын көпшілік назарына ұсынды. Үрмекші торына ұқсас, құны 9 миллиард болатын нысан танымал британдық сәулетші Норман Фостердің жобасы. Әуежай келешекте жыл сайын 120 миллион жолаушыға қызмет көрсетуге қауқарлы болмақ. Айта кетсек, Мексикадағы қазір жұмыс істеп тұрған ең ірі әуежай жолаушылардың сұранысына толық жауап бере алмайды.